Түркістан облысының прокуратурасы қолжетімді жайылым жобасының аясында 174 ауыл әкімін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексін 498 бабына сәйкес статистиканы қосып жазу және бұрмалау дерегі бойынша 5 миллион теңгеге әкімшілік жауапқа тартты. Әкімдер ауыл аймақтарда сүт және ет өнімдерін өндіру бойынша көрсеткіштерді жақсарту мақсатында статистикалық есептерге шаруа қожалықтарындағы мал басын қазаққана қосып жазған. Нәтижесінде бұрмаланған есептерді аудан әкімдері жайылымдық жерлерді басқару жобасын түзу және бекіту барысында қолданған. Қазіргі таңда аталған статистика прокурорлардың ықпалымен ретке келтіріліп, облыс бойынша нақты қажеттілік 3 есеге, яғни 2,10 миллион гектардан 652 мың гектарға дейін төмендеген.